Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар. Бүгін енді кеше сіздерге бір лекция жібердік, соның басы деп айтуға болады. Не үшін біз осы видео контент таңдап алдық? Жалпы видео контент деген, контент дегеніміз қарап отырсақ, мазмұн, не? Видео мазмұн деген. Қазір кезде мынандай бір сауалнама жүргізіп көрген, жасырын сауалнама деп айтуға болады. Осы жасырын сауалнаманың негізінде 18 бен 24 жастағы кісілердің осы видео, интернеттегі видео жарнамалар немесе видео фильмдерді немесе видео роликтерді қарауды жалғастырады екен. Яғни, әзіргі жастар кітап оқығаннан гөрі видео фильмді жақсы көреді. 25 бен 34 жас арасында кісілер, яғни қарауды тоқтата алады және тұрып кетеді дейді. Ол кісілерге енді анша қызық емес. Арен 18 бен 24 жасында кісілер, жасында қазіргі студенттер енді, қазіргі жас студенттер оны ары қарай соңына дейін көреді екен. Жас үлкейген сайын, яғни қарауды тоқтатады, бірақ та сайтта болады дейді. Яғни 55 жастағы кісілер мүлдем сайтта қала береді, бірақ енді басын ғана көреді, аяғын көрмейді деген сияқты. Бұл енді шындық, қазіргі кездегі болып жатқан шынайы уақиға. Енді мына ғаламтордағы видео жарнаманың көлемі. Қарап отырсақ, енді 2018-12 жылы миллион доллар тапқан болса, 2008-2008-де миллион, 2012-де. Мына қарап отырсаң, сан немелері. Қазір кезде ғаламтордағы видео жарнаманың көлемі. Мысалы, 400 миллион 2012-де. Ал 2008-де 202. 4000. Қанша есе өсіп отқанын өздеріңіз көріп отырсыздар, е? Қанша есе өсіп отқанын? Мына жерде 202 болатын болса, мына жақта 4000. Яғни бұл жерде 20 есе өсті деген сөз. 20 есе өсті деген сөз. Енді осы екі статистиканың негізінде. Яғни видео контент. Контент деген бұл былайша айтқанда ақпарат. Ақпарат. Ол әзіргі сіздерде студенттерге беріп жатсыздар ақпаратты. Бірақ бұл ақпарат сіздерден емес, оны интернеттен алу керек. Сонда интернетке кім салады? Әрине біз саламыз. Сол салаудың жолын көрсетейін деп отырмын. Яғни бізден гөрі олар интернетте көп отырады, көп жұмыс жасайды, көп қарайды. Сол үшін сізден берген 45 минуттық ақпарат оларға қызық етіп отыр. Олар сол ақпаратты тағы да көру келу үшін, тағы да жалғастырып көру үшін, яғни интернеттің мүмкіндігін пайдалану керек. Яғни интернет контент құру таратудың ең қолайлы, ең ыңғайлы немесе жол деп айтуға болады. Ең ыңғайлы жол деп айтуға болады. Қазір енді орташа есеппен статистика бойынша күніне 2 миллиард адам интернетте отырады екен. Не үшін осыншама видео контент, яғни видео мазмұн осыншама маңызды болып отыр? Себебі адамдар ұзыннан ұзақ мәтін оқығаннан гөрі видео көргенді жақсы көреді. Міне, сондықтан да интернет желісінде ақпарат беру жылдамдығының жоғарылауы видео контентке деген сұраныс көшін кейпінде, яғни көшкін кейпінде шапшаңдықпен дамуда, яғни қар көшкіні секілді. Сондықтан да дұрыс үлкендер қажетті әртүрлі видео жобалар интернетте көбейе түседі. Яғни интернетте күн сайын видео жарнамалар көбейіп бара жатыр, құрметті әріптестер. Сондай-ақ адамдарға қызықты және пайдалы болса, автоматты түрде неді ақша табуға болады. Яғни сіздер қазір былай істейсіздер. Университетте сабақ бересіздер, немесе тағы да бір жерде қосымша жұмыс жасап ақша табасыздар. Яғни өз біліміңізді сатып арқылы зарплата алып жатырсыз. Енді осы білімді біз интернетке қойып арқылы да қосымша табыс табуға болады. Оны сіздермен тағы да келесі сабақтарда үйренетін боламыз. Яғни видео контенттің мәтінмен салыстырған айырмашылығы, яғни кітаппен салыстырған айырмашылығы. Кітаптағы мазмұн мен видеодағы мазмұн айырмашылығы. Адамдар ақпаратты жылдам қабылдай алады. Яғни шынымен де ол 5 минуттың ішінде бір кітаптың ақпаратын сезіп кетуі де мүмкін. Материалдың көрнектілігі, яғни адамдар экранда мониторға қарап отырып, бейне сабақтарды қарап қайталай алады. Яғни сіздің сабағыңызды қайталап көре алады. Бірнеше каналды үйлестіріп, жақсы көрсете аламыз дейді. Яғни, мәселен, көрнекі бейне, мәтін және дыбыс осының бәрін біріктіріп көрсетуге болады. Біз өзіміз материалды басқара аламыз. Яғни, өзіміз қоямыз, өзіміз алып тастайтынымыз, алып тастаймыз. Өзіміз жасаған видео материалды тегін видео хостингтерге салып, не дейді, қосымша табыс таба аламыз.
қазіргі өмірдің заңдылығы деп айтуға болады. Енді осындай мүмкіндіктердің негізінде мен сіздерге осындай бір алгоритм ұсынып отырмын. Яғни идеал деген өмірде жоқ қой, бірақ енді идеал бір видео жасап көру үшін біз мынандай қарапайым бір алгоритмді ұсынып келіп отыр. Бізге қажетті видео қайда сақталуы мүмкін? Бірінші ол ғаламторда сақталады, екінші өзіміздің компьютерде немесе телефонда сақталуы мүмкін. Немесе өзіміз қолдан жасауымыз мүмкін. Яғни ғаламторда сақталған видеоны қалай көшіріп аламыз деген. Міне. Ғаламторда сақталған видеоны қалай көшіріп аламыз? Немесе өзіміз қалай жасаймыз қолдан? Мына программалар, осы программа арқылы жасауға болады. Немесе тағы да басқа программалар бар. Сонда біз ғаламтордан алынған видеоны видео 1 деп аламыз да, көшіріп алған. Енді өзіміз жасаған видеоны видео 2 деп, осы ғаламтордан алынған видеоның фрагменттерін көшіріп қиып алып, фрагменттерін пайдаланамыз, өзіміз жасаған видеоға қоямыз. Алдына артына қойып, видео 3 пайда қалдырамыз. Яғни осы программалардың осылардың бәрімен жұмыс жасау үшін Free Video Converter деген бағдарлама. Кеше де басын айтып кеттім. Free Video Converter. Осы бағдарламамен жұмыс жасауды көреміз. Яғни мынауға былай қарап отырсаңыздар, мынау былайша айтқан кезде осы алгоритм қарапайым, мен өзім жасап шықтым, сіздерге мүмкін ыңғайлы болар, мүмкін түсінікті болар. Мына программаларын бәлін білу қажет емес, осының ішінде біреуін білсеңіз де жеткілікті. Енді мынау ғаламтордан, яғни ғаламтордағы видеоның басым көбі YouTube-та сақталады. Осы YouTube-тан қалай видео көшіреміз, осыны көріп алу керек. Енді осы екі видеоны біріктіріп, үш видео пайда боламыз. Осы үш видеоны, видео үшті біз YouTube-қа канал ашып сауалды үйренеміз. Сонда сіздің қазіргі беріп жатқан 50 минуттық сабағыңызды біз YouTube-тан канал ашып, өзіміз түсіріп, өзіміз жасап, оны YouTube-қа каналға салып қойдық. Яғни ол мәңгі бақи сол YouTube-та тұра береді. Яғни ол сіздің біліміңіз болып есептеледі. Сіз мысалы 45 минут сабақ бердіңіз, сабағыңыз ары қарай бәрі керемет түсінікті, бірақ түсінбейтін оқушылар болуы мүмкін ғой. Соларға сіз жаңағы YouTube-та салған видеоның гиперсылқысын лақтырасыз. Олар ары қарай көріп, түсінбеген нәрсесін қайталап жұмыс жасай алады. Бұл әрине сіздің жұмысыңызды жеңілдетеді, екіншіден студенттердің жұмысын да жеңілдетеді. Жақсы. Енді ғаламтордан видеоны қалай көшіруге болады? Яғни YouTube сайтындағы қажетті видеоны қалай көшіріп аламыз? Яғни қажетті видеоны жаңа бірінші жасты көреміз, Get Video арқылы көшіріп аламыз. Getvideo.org мына сайтта көріп отырсыздар. Getvideo.org. Бұның енді шынайы мен несін көрсетейін. Мысал ретінде. Интернетке кіреміз. Интернетке кіріп, YouTube-қа кіреміз. Міне, мынандай жаздық .com деп. Осы сайтқа кіргеннен кейін, осы сайтқа міне YouTube деп жазылып тұрады, е? Қасына YouTube деп жазылып тұрады. Мына жерге өзіміз керекті видеоны тауып аламыз. Мысалы, біздің елдің жігіттері деген видеоны көшіргім келіп тұр. Осыны көшіріп алу үшін міне осы туралы біздің елдің жігіттері туралы қаншама видеолар шығып жатыр мына жерде. Осының ішінде сізге қажетті бір видеоны таңдап аламыз, сізге керекті деген. Қайсы керек? Мысалы, мүмкін ба, мынау ма, мүмкін мынау ма, үстін басамыз міне. Енді осы видеоның жоғары жақта тұрған гиперсылқасын, яғни осы видеоның интернетте тұрған адресін көшіріп алып, осының қасынан жаңадан новый выкладка ашамыз. Осы жерге Get Video деп жазамыз. Қатесіз жазу керек. Осы сайтта кірдім. Мына жерде де қателік бар. Яғни com емес, бұл жерде org. Яғни осы жерге жаңағы көшіріп алған гиперсылқаны оң жағын басып вставить етемін міне. Енді өзі тауып береді. Не қараңыздар. Міне жаңағы видео, мына жердегі видео мына жақтан шықты. Енді осы жерде скачать деген бар. Оның қажеті жоқ басудың. Скачать видео. Немесе скачать. Қайсысын басаңыз да болады. Екеуінің біреуі. Мына біріншісін басудың қажеті жоқ. Скачать видеоны басайық. Міне. Шықты ма? Міне біздің елдің жігіттері төресі деп тұр. Яғни өзім қажетті жерге не істеп аламын, бұны көшіріп сақтап аламын.
Яғни ғаламторда видеоны біз өзімнің компьютермен істедім, көшіріп алдым. Міне осылайша біз ғаламтордан видеоны көшіріп алуды көрдік. Міне ғаламтордан видеоны көшіріп алуды көрдік. Мына сайтта да көрсетілген, міне не істеуге болатынын. Осы жерден қарап көре аласыздар. Осы жерден қарап көре аласыздар. Жақсы, онда мен сіздерге осы видеоны қазір салам. Осы видеоны салғанға астына гиперсілік әретінде несін осы программаны сіздерге көрсетіп қоям. Яғни және Free Video Converter деген. Free Video Converter деген осы бағдарламаның ұстану үшін, яғни компьютер өз компьютеріңізге қалай орнатылады, өз компьютеріңізге қалай орнатамыз, оны келесі сабақта көреміз. Яғни осы программаны гиперсілкасын сіздерге көшіріп салып қоям, сол арқылы сіз өзіңізге көшіріп аласыз. Яғни осы программаны тегін түрде көшіріп алатын сілканы мен өзімнің аккаунтыма салып қоям, сол жерден кіріп аласыздар. Рахмет тыңдағандарыңызға. Мүмкіндік болса, подписка жасап қойыңыздар менің каналыма. Ары қарай күнделікті сабақтар осылай болып тұрады. Жақсы, сау болыңыздар.